Петропавл қаласындағы былғары зауыты ауданы заңсыз қоқыс полигонын айналды. Сәуір айының басында тұрмыстық қалдықтарды шығарумен айналысатын Коммунхоз компаниясы қоқыс контейнерлерін алып тастаған. Енді әр жерде тау-тау болып үйілген қоқыс айналаны ластап жатыр. Әкімдік өкілдерінің айтуынша, контейнерлерді алып тастауға тұтынушылардың коммуналдық қызмет ақысын төлемеуі себеп. 2400 тұрғының мыңы ғана есеп айырысқан. Осында тұратын 2400 адамның ішінде 1040 ғана ақша төлеген, соның бірін қатар 3076 мың қарызданған.